Сіздерге мынаны айтқым келеді. Әсіресе аудиторияда отырған жастарға. Сіздерде бос уақыт деген жоқ. Сіздер осы үмметтің мүшесісіздер. Үмметтің әрбір мүшесі, әсіресе жастар, өз қоғамын жақсарту үшін тынбай еңбек етулері керек. Адамдарға жақсылық жасаңыздар. Сіздерде бос уақыт деген болмау керек. 8 сағаттап видео ойындар ойнайтын сіздің уақытыңыз жоқ. PUBG ойнайтын уақыттарыңыз мүлде жоқ. PlayStation 5 ойнап отыратын уақыттарыңыз жоқ сіздердің. Ондайларға уақыт шығындамаңыздар. Прокатқа шығып жатқан фильмді көруге, Мстители дегендерге уақыттарыңызды кетірмеңіздер. Сіздердің бұлардан да маңызды шаруаларыңыз жетерлік. Осы үмметтің жастары болғандықтан сіздердің деңгейлеріңіз жоғары болу керек. Тек үлкендердің, шейхтардың немесе әлдебіреудің сөзі үшін емес, өзіңіздің ар-ождан намысыңыз үшін. Іштеріңіздегі лә иләһә иллаллаңыз ояту керек сіздерді. Бауырлар, ол сіздерге белсенді адам бол деп тұру керек. Бүгінде қоғамда болып жатқан түрлі зұлымдықты көреміз. Алладан алыстап бара жатқан жастарды көрудеміз. Оларды тура жолға кім шақыра алады? Қалай ойлайсыздар? Мен бе? Жоқ. Мешітке келмесе, уағыз тыңдауға келмесе, мен оларға байланысқа қалай шығам? Сіз оларға насихат айта аласыз. Олар сіздің достарыңыз. Олар сізбен қыдырады, менімен емес. Оларды жақсылыққа бағыттаңыздар. Сіздер оларға үлгі болуыңыз керек.